Мамандар Петропавл гидроторабындағы су деңгейі тәулік сайын 10-20 сантиметрге дейін төмендеп, бірнеше күннен кейін Есіл өзені қалыпты арнасына қайта келеді деп болжауда. Әзірше облыс аумағындағы 10 шақты елді мекенде орналасқан 234 тұрғын жай суда тұр. Облыстық көктемгі су тасқынына қарсы штабтың жетекшісі Антон Федяевтің айтуынша, барлық шығындар баспаналардан су толығымен кеткеннен кейін есептеледі. Бүгінде Қызылжар ауданындағы 9 елді мекенде су тартылған жоқ. Бәрінен бұрын Барневка, Соколовка, Далматова, Большая Малышка, Тепличная сынды селоларының тұрғындары үйлеріне қайта алмай отыр. Облыстық көктемгі су тасқынына қарсы штабтың жетекшісі Антон Федяевтің айтуынша, үйін босатқандардың біразы туысқандарында уақытша тұрып жатыр. Қалған 40 адам мектеп базасындағы эвакуациялық пункттерін паналауда. Антон Федяев Қызылжар ауданындағы елді мекендерде су біртіндеп тартылып жатыр дейді. 6 мая был зафиксирован. Мамырдың 6-нан Петропавл гидроторабындағы су деңгейі 41 сантиметрге төмендеді. Мамандардың болжауынша, ол жердегі су деңгейі күн сайын 15-20 сантиметрге дейін төмендейді деп күтілуде. Әзірге облыс аумағында 234 тұрғын жайдан су кеткен жоқ. Антон Федяев барлық шығындар 3 категория бойынша есептеледі деді. Шығындар баспаналардан су толығымен кеткеннен кейін есептеледі. Одан бөлек мал шығыны және материалдық өтемақылар бөлек-бөлек қаралады. Әзірге мамандар Есіл өзенінің қай уақытта арнасына түсерін дөп басып айта алмай отыр. Бүгінде 341 отбасыға гуманитарлық көмек көрсетіліпті. Нақтырақ айтқанда, оларға азық-түлік және үлкендері мен балаларына киім-кешек үлестірілген. Қайырымдылық шарасына үлес қосуын қазақстандықтар жалғастыра береді. Азаматтардан жиналған заттарды қоғамдық ұйымдар, Нұр Отан партиясы және ардагерлер кеңесі үлестіретін болады. Берік Қасен, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.